Номері 10-ші дәріс. Ақпараттың өсуі. ID3 алгоритмі. Тақырыптың негізгі сұрақтары мен жоспары. 1-ші ағаштарды тұрғызу әдістері. 2-ші энтропиялық критерий. 3-ші ID3 алгоритмі. Ағаштарды тұрғызу әдістері. Ағаштарды тұрғызудың бірнеше танымал әдістері бар. ID3 энтропиялық критерийді пайдаланады. Ағашты әр бір жапырақта бір кластың объектілері болмайынша, немесе төбесінің бөлінуі энтропиялық критерияны азайтқанша тұрғызылады. C 4.5. Jane ratio критерийін қолданады. Нормаланған энтропиялық критерий. Тоқтату критерийі жапырақтағы объектілер санына шектеу. Қырқу, жоғарғы төбені жою туралы шешім қабылдау үшін жалпылау қабілетін бағалауды пайдаланатын error-based pruning әдісі арқылы жүргізіледі. Жіберілген мәндерді өңдеу, тармақталу критерийін есептеу кезінде жіберілген мәндер мен объектілерді елемейтін әдістің көмегімен жүзеге асырылады. Содан кейін мұндай объектілерді белгілі бір салмағы бар екі ішкі ағашқа апарады. Келесі CAAT. Jin критерийін пайдаланады. Қырқу cost complexity pruning арқылы жүзеге асырылады. Жіберілгендерді өңдеу үшін суррогатты предикаттар әдісі қолданылады. Энтропиялық критерий. Біз ықтималдықтар сапасын бағалаудың танымал әдістерімен логаритмдік сұраптармен немесе шындықты бағалаудың логарифмімен таныстық. Ол мына түрдегі өрнектеледі. Мұндағы C-касыншы оңтайлы мәндерін шығару үшін C-касыншы барлық мәндері бірлікке жинақталуы тиіс. Оңтайландыру әдістерінен белгілі ретінде бұл шектеуді есептеу үшін Лагранжиан минимумын іздеу керек. Ол келесі өрнекте көрсетілген. Дифференциалдап келесіні аламыз. Алынған келесі өрнекте көрсетілген дифференциалдаудан кейінгі алынған нәтиже келесі өрнекте көрсетілген. Мұндағы C-касыншы P-касыншы бөлінген ләмбдамен өрнектейміз. K бойынша осы теңдікті қоса отырып бұл өрнектен ләмбда бірге тең болатынды аламыз. Демек, алдыңғы жағдайдағыдай S-касыншы P-касыншыға тең болған кезде минимумға қол жеткізіледі. Бұл өрнектерді критерийге қоя отырып, ол кластарды үлестіру энтропиясы болып табылатын өрнекте аламыз. Ол мына жерде көрсетілген. Ықтималдықтар теориясынан энтропия төменнен 0-мен шектелгені белгілі және де минимумға өзгерістерленген үлестірімдерде қол жеткізіледі. Біркелкі бөлу үшін энтропия максималды мәнді қабылдайды. Демек, энтропиялық критерий төбедегі кластардың өзгерістерленген үлестірімдеріне артықшылық береді. ID3 алгоритмі. Ағаш тұрғызылатын тәуелсіз айнымалыны таңдау критерийлерін қарастырайық. Бөлшектеу нұсқаларының толық жиынтығы X тәуелсіз айнымалылардың саны. C H 1, C H 2, C H M. M мәндерін қабылдайтын X H айнымалысын тексеруді қарастырайық. Сонда X H айнымалысы мен тексеру бойынша N оқыту іріктеуіндегі барлық объектілердің жиынын бөлшектеу T1, T2, TM-ші ішкі жиынын береді. Біз бастапқы жиындарды бөлшектеген кезде аз объектісі бар, бірақ реттелген ішкі жиындарды аламыз деп күтеміз. Олардың әрқайсысында мүмкіндігінше бір кластың объектілері болуы керек. Бұл реттеу шарасы ақпаратпен сипатталады. Қарастырылып отырған есептің контекстінде бұл объектіні қандай да бір класқа жатқызу үшін қажетті ақпарат саны. Таңдалған тәуелсіз айнымалының мәнін бөлу үшін критерий ретінде пайдалана отырып,
Бастапқы жиындарды неғұрлым шағын ішкі жиындарға бөлу кезінде объектілердің нақты кластарға тиістігінің белгісіздігі азая бастайды. Есеп осы белгісіздікті барынша азайту үшін тәуелсіз айнымаларды таңдау және сайып келгенде тек бір кластағы объектілерді қамтитын ішкі жиындарды алу болып табылады. Соңғы жағдайда белгісіздік нөлге тең. Жалғыз қолжетімді ақпарат кластар T жиынында және бөлшектеу кезінде алынған оның ішкі жиындарында қалай бөлінгені. Дәл соның өзі айнымалы таңдау кезінде қолданылады. Егер алынған ішкі жиындағы сол немесе басқа кластағы объектілер саны 0-ге тең болса, онда ақпарат саны 0-ге тең. Егер бір класты объектілер саны басқа класты объектілер санына тең болса, онда ақпарат саны максималды болады. Бастапқы жиын үшін ақпараттық энтропияның мәнін бөлшектеуге дейін есептейміз. Ол келесі өрнек түрінде көрсетілген. Сол баға бірақ x ашыншы бойынша t жиынын бөлшектеуден кейін келесі өрнек беріледі. Келесі өрнек береді. Ол мына жерде көрсетілген. Мысалы, бақылау айнымалы үшін бағалау келесі болады. Мына жерде ол бағалаудың қалай есептелгені туралы мына жерде келтірілген. Атрибутты тәуелді айнымалы таңдау үшін критерий формуласы мынандай түрде болады. Жейін критерийі барлық тәуелсіз айнымалы үшін есептеледі. Содан кейін жейін максималды мәні бар айнымалы таңдалады. Ол бойынша кластарының бірінің пайда болу ықтималдылығы жоғары болатындай айнымалыны таңдау қажет. Бұл инфо x-ші энтропиясы максималды мәнге ие және тиісінше жейін x-тан критерийі өзінің максимумына жеткен жағдайда мүмкін. Біздің мысалда бақылау тәуелсіз айнымалысы үшін жейін мәні келесіге тең болады. Ол мына жерде келтірілген. Осыған ұқсас есептеулерді басқа тәуелсіз айнымалы үшін жүргізуге болады. Нәтижесінде біз аламыз. Гейн бақылау 0,247 бит. Гейн температура 0,1029 битке тең, гейн ылғалдылық 0,10-1552 бит, гейн жел 0,1048 битке тең. Осылайша бастапқы бөлу үшін бақылау тәуелсіз айнымалысын таңдау жақсы. Одан әрі бөлу үшін келесі айнымалын таңдау қажет. Бөлу нұсқалары онда бір суретте көрсетілген. Гейн мән әр бөлу үшін есептеуге болады. Гейн температура 0,1571 битке тең, гейн ылғалдылық 0,1971 битке тең, гейн жел 0,102 битке тең. Т ішкі жиында күншуақ бөлінетін келесі айнымалы ылғалдылық болады. Бұл тармақты одан әрі бөлу қажет емес, өйткені алынған ішкі жиындарда барлық объектілер тек бір класқа жатады. Егер алгоритм жұмыс барысында бос жиынмен байланыстырылған түйін алынған болса, бірде бір объект осы түйінге тап болмаса, онда ол жапырақ ретінде белгіленеді және жапырақтың шешімі ретінде осы жапырақтың тікелей арғы тегінде жиі кездесетін класс таңдалады. Жоғарыда айтылғандай, онда бір суретте бөлу нұсқалары келтірілген. Қорытындылай келе, бұл дәрісте ағаштарды тұрғызудың қандай әдістері бар екені және сол әдістер туралы қысқаша түсінік берілді. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.